Жамбыл облысында қан зауыты шаруаларға қарызын төлейтін болды. Стратегиялық маңызы бар тауар шығаратын өндіріс орны былтыр қаржы тапшылығына ұшырап, 100-ден астам шаруа қожалықтың ақшасын бере алмай қарызға белшеден батқан еді. Қазір кәсіпорын берешегін шетінен өтей бастады. Алайда міндеттің дер кезінде орындалмауы дәл көктемгі науқан кезінде диқаншыларды тығырыққа тіреді. Тіпті кейбір шаруалар балтамыр алқабының көлемін қысқартуға мәжбүр болған. Өңірдегі тілшіміз Руслан Бақытбекұлы тарқатады. Қан зауыты шаруаларға 671 миллион теңге қарыз. Кәсіпорын былтыр 270 шаруа қожалықтан жалпы көлемі 135 мың тонна қант қызылшасын қабылдаған. Оның ақшасын 90 күн ішінде қайтаруы тиіс еді. Келісім шарт міндеттерін бұзған зауыттың басшысы мұны былай түсіндіреді. Қант алған фирмалар біраз қарыз боп қалды бізге. Олар да бізге ақшасын бере алмай жатыр. Сол үшін бізде мына ауыл шаруашылыққа қарыз боп қалдық. 65 ауыл шаруашылыққа қарызбыз. Қант зауытының шаруалар алдында қарыздануы жалпы өңірде егілуі тиіс қант қызылшасы алқабының көлеміне кер әсерін тигізіп отыр. Мәселен, мына шаруа қожалық қант қызылшасын егеміз деп 100 гектар жер әзірлеген. Алайда өндіріс орны төлемді дер кезінде жасамағандықтан арнайы тыңайтқыштар себіліп дайындалған жердің жартысына арпа мен бидай сеуіп тастаған. Дегенмен қазір шаруалар бар қолдағы бар мүмкіндікті пайдаланып балтамыр егу жұмыстарын бастап кетті. Биыл аймақта 9000 гектарға жуық жерге қант қызылшасы егіледі деп жоспарланып отыр. Бүгінгі күнге дейін оның 2000 гектардан астамы себіліп қойған. Егер қант зауыты міндетін дұрыс орындағанда көрсеткіш бұдан да артар ме еді. Әлі неопределенность болды. Егеміз ба, екпейміз ба? Мен әлі жақсы 50 гектар көбі тастады. Екпейміз деді. Ақшаны уақытында берсе бізге сол уақытында келген ақша дорога ложка к обеду. Просто срокқа берсе бізді жұмыс істейміз да, потому что жер күтпейді бізді. Мен может күтемін, жер күтпейді, еу керек, бүгін ұрықты тастау керек. Сол үшін жаңбырдың астында қазір жүрміз да. Бұл мәселе мамыр айына дейін шешілетін болды. Қант зауыты облыс әкімдігінің араласуымен Тараз әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясынан 500 миллион теңге алып, шаруалардың қарызының бір бөлігін өтеп бермек. Ал корпорацияның ақшасын кейін қант түрінде қайтарады. Қалған бөлігін өз күштерімен төлейді. Егер қант зауыты уақытында төлемеген жағдайда үстем ақысын төлейтін болады. Бұл бұрын қаралмаған болатын келісім шарттарда, бұл тағы да қаралды. Соның кейін жаңағы төленетін уақыт мерзімдері белгіленді. 120 күн деп, сол 120 күннің сол жартысын 90 күнде төлейді, қалғанын 50% 120 күнде төлейді. Қант қызылшасын еккендерге тағы бір жаңалық. Биыл зауыт балтамырдың келісін 10 теңгеден қабылдайды. Былтыр баға 8 теңгеден болған. Бұл шаруаларға айтарлықтай демеу болмақ. Сонымен қатар Шалғайдағы аудандарға өнімді зауытқа 150-200 шақырым жерден тасымалдау тиімсіз еді. Күрделі мәселені шешу үшін Шу ауданынан қант қызылшасын қабылдау бекеті салынбақ. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Жамбыл облысы, Хабар 24.